чемпиондар лигасының 2023 және 2024 жылғы іріктеу кезеңінің екінші ойында Астана клубы сырт алаңда Грузияның Динамо Тбилисин 2-1 есебімен жеңді. Бұған дейін қос команда бірінші ойында Елордадағы Астана Арена стадионында кездескен болатын. Ол ойын 1-1 есебімен тең аяқталды. Алаң иелері сапынан шабуылшы Усман Камара 22-ші минутта есеп ашқан болатын. Екінші тайында жерлестер небәрі 1 минуттың ішінде 2 гол салып, жеңісті қолдан жұлып алды. 50-ші минутта қорғаушы Абзал Бесебеков оң қапталдан әуелете көтерген әріптестерінің пасын қақпаға бағыттап есепті теңестірді. Іле шала доп ойынға қосылысымен жерлестер допты қарсыластарынан жұлып алып, оң қаптал арқылы тағы шабуылға шығады. Нәтижесінде шабуылшы Дембо Дарба есепті еселейді. Екі кездесудің қорытындысы бойынша жеңіске жеткен жерлестер іріктеу кезеңінің 4-1 турында Хорватияның Динамо Загреб клубымен кездеседі.